Арайлап таң атты, алтын сәуле таратты. Жарқырайды күніміз, жарқырайды қаламыз. Қайырлы күн, достарым. Балалар, сендер білесіздер ме, қазіргі жылдың қай мезгілі екен? Қазір жылдың көктем мезгілі. Өте жақсы, тамаша. Ал қазір көктем мезгілінде неше ай бар? Кәнекей, айта ғой сен. Көктем мезгілінде 3 ай бар. Көктем айларын кім атап береді? Ал атай ғой. Наурыз, сәуір, мамыр. Өте жақсы. Қандай көктем гүлдерін білесіңдер ме сендер? Иә, бәйшешек. Бәйшешек гүлі, Қызғалдақ. Бақ гүлі және Қызғалдақ. Қызғалдақ гүлі өте жақсы, тамаша. Ал сендер ол гүлдерді басқа гүлдерден ажырата алады екенсіңдер. Кәнекей, сол туралы мен сендерді ойынға шақырамын. Кәнекей, жылдам ойынға отырайық. Байқасаңдар, мұнда тақтада көктем себеті бар екен. Көктем себетіне көктемде өсетін гүлдерді салуымыз керек. Кәнекей, кім көмектеседі? Гүлдің атын атай отырып салу керек. Кәнекей. Қызғалдақ. Аха, ал сен қандай гүлді білесің? Ал. Қызғалдақ. Ол қандай гүл екен, Айлин? Қызғалдақ. Қызғалдақ гүлі бар екен, тамаша. Тағы да? Ал. Бәйшешек гүлі. Ал. Бәйшешек. Аха, тағы да бәйшешек гүлі бар екен. Ал балалар, мен сендерді енді өнер орталығына шақырамын. Кәнекей, жүріңдер, өнер орталығына барайық. Ал енді балалар, қараңдаршы, біздің алдымызда көктемнің түстері тұр, иә балалар, иә? Өте көңілді, әдемі ашық түстер екен. Ал жұмыс жасамас бұрын бірінші біз саусақтарымызды шынықтырып алайық. Кәнекей, қолымызға көңілді балықтарды орындаймыз. Кәнекей. Қосында балық бар. Ал енді саусақтарымызды шынықтырып алдық. Қоңыр фломастерді аламыз. Қоңыр фломастерді алып, балалар, жоғарыдан төмен қарай қиғаш сызық арқылы кәнекей өзіміздің тауымызды сызамыз. Ал енді балалар, алдымыздағы мақта таяқшаларымызды аламыз. Мақта таяқшаларымыздың кәнекей жасыл бояуға батырып, жасыл бояуға батырамыз. Оны енді, аха, мұқият қарасаңдар, кәнекей ағаштың басына жасаймыз. Ағаштың басына жасаймыз. Кәнекей ағаш істеп. Өте жақсы, тамаша. Қолымызға үккішті аламыз, кәнекей үккішті алып, оның қатты жағын өзіміздің саусағымызбен былай бүктеп ұстаймыз. Ал енді осыны жасыл түске малып, енді төменнен жоғары қарай өсіп тұрған шөптерді жасаймыз. Кәнекей, мінекей, өсіп. Ал енді үккішіміздің екінші жағы бар ғой, соны көк пен ақ бояуға тигіземіз. Көк пен ақ бояуға тигізіп, мінекей біз бұлттарды жасайық. Бұлттарды жасаймыз. Бұлттарды жасаймыз, кәнекей. Иә, екеу. Біз сары түске маламыз, кәнекей. Ал балалар, күн жасаймыз. Аха. Өте жақсы, тамаша. Қазір қызғалдақ гүлін жасайық, жарайды ма? Балалар? Иә. Иә, өте тамаша шықты, иә, балалар? Жарайсыңдар. Ал балалар, көрдіңдер ме, мінекей біздің көктемнің түстері. Қандай бар екен көктемнің түстері, балалар? Жасыл. Қызыл бар екен. Көк бар екен. Қоңыр. Аха, жарайсыңдар. Бүгін сендерге жұмыс ұнады ма, балалар? Иә. Тамаша.